Ал қаланы тазарту шараларына велошабандоздар да атсалысып бастады. Алматы қаласының бір топ ерікті спортшылары өздері жаттығу жүргізетін экономикалық аймақты демалыс күндері қоқыстан тазартты. Қоршаған ортаны ластаушыларға үлгі боларлық шараға 20-дан астам велошабандоз қатысты. Олар қоғамды осындай игі істерге тарту керек деп санайды. Мы решили вот в этом месте сегодня. Біз мұнда күнделікті жаттығу жасаймыз, жарыстарға дайындаламыз. Сол себепті осы аймақта тазартайық деп шештік. Қоқыстың кімнің тастайтынын білмейм. Өзімізбен алып келген 100 қаптың жартысы қоқысқа толды. Жастарға үлгі болсын деп жасап отырмыз бұл игі шаруаны. Қоршаған ортаны тазалықта ұстау керек.